Ұлттық құрама, Қазақ ұлттық университетінің құрамасы. Достар, ғажайыптар маусымы. Ал ең ғажайып нәрсе ол уақытты артқа және алға айналдыратын аппарат ойлап табу. Сол аппаратты ойлап таптық дейік. 2013 жыл, Алматы қаласы, жерден 2 шақырым төмен орналасқан жабық зертхана. Болды, сұйықтық дайын. Мынау уақытты артқа айналдырады, ал мынау сұйықтық уақытты алдыға айналдырады. Бұны іше ма, бетке жаға ма? Ішетті. Ей, ішет деймін. Мә, іш бірінші. Не болып кетті? Кәс, кәс, іш, іш. Сұйықтық әсер етіп жатыр. Кәс, келем. Мынау әсер етпей жатыр ғой маған. Сен көп іш, үлкенсің ғой. Көп ішу керек пе? Әсер етпейді мынау. Мен өзім істей берейін. Мыналар кімде? Білмеймін. Не болып жатыр? Білмеймін. Мә, мынау қай жер? Мен үй жағым ғой. Жынсың ба, мынау орман. Айттым ғой, мен үй жағым. Vem maga lenha, rojão, traz a lenha pro fogão, vem fazer armação. Айттым ғой, мен үй жағым. Уайымдамаңдар, уайымдамаңдар, мен білем, уайымдамаңдар. Уайымдамаңдар. Аға, мумия бар ма? Мен мумиямен сөйлесем. Жөндеп айтсаңдаршы кішкене. Тұрыңдар былай, біріншіден кім екенімізді таныстырып алайық. Иә, таныстырып алайық. Мынау тұрған Аман, оның аты Аман. Мынау тұрған Абылай, оның аты Абылай. Мынау тұрған Бекзат. Менің атым Қорада, барып шөп беріп келейін. Тұрыңдар. Аға, біз болашақтан келдік, болашақ. Біз сізге қонақпыз. Мынау түк түсінбейді, көзінен көрініп тұр. Қазір түсінеді. Анау қазір достарын шақырады. Тез-тез бізге кету керек. 2013 жылға барайық. 2017-ге барайық. 2017? Тез-тез. Маған берме, мен өзім істей берем. Мынау қай жер? Астана ғой. Мә, кәдімгідей өзгеріп кетті. Естеріңде ма, 2012 жылы Экспо көрмесін ұтып алып едік қой. Анау тұрған мұнара Экспо көрмесінің арқасында салынған. Әдемі, әдемі Астана қазір. Good evening. Талғат айтып қояды маған. Майра айтпақшы, мен ағылшынша сөйлесе алмаймын, өздерің сөйлесіңдерші. Hello, do you like Astana? Yes, yes, I like Astana. Astana is very beautiful city. Хм дегенде бір сұрақ қойса бола ма, сондай бір нәрсе. You, me, сыйлық, сыйлық, I, you, сыйлық, кілт. No, no. No емес, кілт алда бар. Бар. Нағырсыңдаршы. Қызық болсын, болашаққа барайық, 2050 жылға. Қызық болсын, болашаққа барайық. Айттың ғой, давай. Болсаңдаршы. Бірден айтайын, маған бермей қой, үйреніп қалған шығасыңдар. Мә, ұшатын көлік. Ол ұшатын ұшақ. О, ұшақ. Ұшақ бұрыннан бар. О, ұшақ. Сонда болашақта роботтар бола ма? Кешіріңіз, есіміңіз кім? ТНТ 906. БДБ 748. Қойшы. Сонда біздің еліміз болашақта робот өндіре ма? Жоқ, бізде темір өндіреді. Оны қытайлар сатып алып, робот жасап, бізге екі есеге сатады. Уф, әйтеуір бір нәрсе баяғыдай. Оданша маңызды сұрақтарды сұрасаңшы. Маңызды сұрақ ол экспо ғой. Экспо, а. Кешіріңіз, экспо көрмесі қалай өтті? Бәрі жақсы, бәрі тамаша болды. Бірақ Америкадан келген қонағымыздың фотоаппаратын 3 қазақ бала тартып алыпты. О, рахмет. Бір сұрақ, мен бір сұрақ қояйын. Аға, кешке боссыз ба? Үйге келіп тамақ жеп кетсеңші болттардан. Қаяқтың болттары? Одан да маңызды сұрақты біліп алмаймыз ба? Аға, 2050 жылы сайлауда қай партия жеңіске жетті? 2050 жылы сайлауда... Не болып қалды? Сізге не болды? Мүмкін сұйықтық өзінің әсерін жоғалтып жатқан шығар. Мынау жаңағы ескі адам ғой. Тез-тез өз уақытымызға барайық. Тез-тез болсаңшы. Мынау әсер етпей жатыр. Қалай әсер етпей жатыр? Кән, мен істеп көрейінші. Әсер етпейді екен. Сонда біз осында қаламыз ба не? Мен ана кісінің үйінде қонғым келмейді. Бұл өмірде бірақ нәрсені тоқтату мүмкін емес. Ол уақыт. Өткен нәрсені еске алып, үлгі алған дұрыс. Бірақ болашақты болжаған қажеті жоқ секілді. Барлығы өз орнымен. Ұлттық құрама өз орнымен. Уақыт өтсе де алға асықпа. Бәрі орнымен, сіздермен әрдайым ұлттық құрама. Рахмет, сайыс